Қорғас ісі бойынша күдікті ретінде халықаралық іздеуде болған Бекболат Қайырбаев қолға түсті деп хабарлайды Сыбайлас жемқорлықпен күрес жөніндегі ұлттық бюро. Бекболат Қайырбаев 2012 жылдан бері халықаралық іздеуде болды. Күдікті 11 қыркүйек күні Алматы облысының аумағында жүргізілген кешенді іздестіру жұмыстары кезінде ұсталған. Қазір ол Талдықорған қаласындағы уақытша ұстау изоляторында отыр. Бекболат Қайырбаев ағасы басқарған ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшелерін қылмыстық қудалаудан алып қалу үшін құқық қорғау органдарына шенді тұлғаларға таныстар арқылы 3 миллион доллардан астам пара берген. Сыбайлас жемқорлықпен күрес жөніндегі ұлттық бюроның хабарлауынша іздеуде жүрген қылмыстық топтың барлық мүшесі түгел ұсталды.